Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы тұңғыш ғалым. Біз бүгінгі сабақта тыңдаған материалдың мазмұны бойынша сұрақтарға жауап береміз. Және сюжеттің даму желісі бойынша иллюстрациялар орналастырамыз. Кесте толтырамыз, мазмұндаймыз. Жаңа сөздермен таныс болайық. Тұңғыш, ғалым, зерттеу, білімді. Қайталайық. Тұңғыш, ғалым, зерттеу, білімді. Дұрыс. Мына суретте кім деп ойлайсыңдар? Сұрақтың жауабын білу үшін бейне материалға назар аударайық. Ол жарық жұлдызы. Мен ойлаймын, бұл керемет ғалым, керемет философ, керемет тарихшы, керемет философ. Бұл жарық еткен. Оны жұрттың бәрі. Ол жөнінде Патранин, Семенов Таншевский, ол жөнінде Ковалевский, ол жөнінде ұлы адам Достоевский. Бұлардың барлығы бір ауыздан. Шоқан керемет талант деген сөзді ылғи ғана айтқан. Олай болса, жауабын бірге тексерейік. Бұл Шоқан Уәлиханов. Жарайсыңдар. Сендер дұрыс таптыңдар деген ойдамын. Тапсырма. Мәтінді оқы, сұрақтарға жауап бер. Шоқан қандай бала болды? Ол қайда оқыды? Ол ұстаздарынан нені үйренді? Кейін Шоқан Уәлиханов қандай адам болды? Мәтінді оқиық. Бала Шоқан ізденім бас, ақылды бала болды. Ол Ресейде оқыды. Ұстаздары Шоқанды дарынды, білімді бала ретінде бағалады. Ол ұстаздарынан зерттеу жасауды үйренді. Шоқан Уәлиханов қазақтың тұңғыш ғалымы. Мәтінді оқып болсақ, сұрақтарға жауап берейік. Жауабын тексерейік. Жауабы: бала Шоқан ізденімпаз, ақылды бала болды. Ол Ресейде оқыды. Ол ұстаздарынан зерттеу жасауды үйренді. Кейін Шоқан Уәлиханов қазақтың тұңғыш ғалымы болды. Тамаша, сендер дұрыс жауап беріңдер деген ойдамын. Тапсырма. Мәтінді берілген суреттер бойынша мазмұнда.
ал эн жауабын тексерейк. Жауабы: бала шоқан, ізденімпаз, ақылды бала болды. Ол Ресейде оқыды. Ұстаздар шоқанды дарынды, білімді бала ретінде бағалады. Ол ұстаздарынан зерттеу жасауды үйренді. Шоқан Уәлиханов қазақтың тұңғыш ғалымы. Жарайсындар, сендер дұрыс мазмұндадыңдар деген ойдамын. Тапсырма: кестедегі сөздерден сөз тіркестерін құра. Жауабын тексерейік. Жауабы: тұңғыш ғалым, зерттеу жасау, бала шоқан, білімді оқушы. Жарайсындар, сендер дұрыс құрастырдыңдар деген сенімдемін. Тапсырма: көп нүктенің орнына тиісті сөздерді қойып жаз. Қажетті сөздер: ғалымы, Ресейде, білімді, зерттеу. Уақыт кетті. Жауабын тексерейік. Жауабы: шоқан қазақтың ғалымы, ол жас кезінде Ресейде оқыды. Шоқан өте дарынды, білімді болды. Ол ұстаздарынан зерттеу жасауды үйренді. Жарайсындар, балалар, сендер дұрыс тауып жазындар деген сенімдемін. Балалар, Абай Құнанбай ұлы шоқан туралы өлең шығарған. Келіндер, бірге жаттайық. Құйрықты жұлдыз секілді туды да көп тұрмады. Көрген, білген өкінді, мін тағар жан болмады. Қайталайық. Құйрықты жұлдыз секілді туды да көп тұрмады. Көрген, білген өкінді, мін тағар жан болмады. Жарайсындар, сендер жаттап алып деген ойдамын. Біз бүгінгі сабақта тыңдаған материалдың мазмұны бойынша сұрақтарға жауап бердік. Және сюжеттің даму желісі бойынша иллюстрациялар орналастырдық, кесте толтырдық, мазмұндадық. Сабақ аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңдар.